Қызылорда қаласының 200 жылдық мерейтойына орай мектеп оқушылары арасында «Көктем нұры» атты облыстық оқушылар айтысы өтті. Болашақ сөз зергерлерінің бабын байқаған жыр бәйгесінде әр ауданнан озық шыққан 10 ақын бақ сынады. Біржан Сандыбай сүбелі сөз өнеріне қадам басқан дарынды жастың бірі. Номер 2-ші мамандандырылған мұрагер мектебінің оқушысы бүгінде облыстық республикалық жыр додаларынан олжалы оралып жүр. Бойдағы талантын ұқыпты штап шыпықтайынан шыңдалған жастың арманы айқын. Бүгінгі аламан айтыста өзімін бағымыз науға бапшауымы, бақшауымы деп өзіміздің бағымызды тексеріп, шығып тұрмыз. Елісіндегі осындай айтыс жалғаса берсек дейміз. Бұл сөз барымтасының жөні бөлек, маңыз айрықша. Өйткені өлең өлкесіндегі осындай талантты өрендердің тасада қалмай, топқа түсіп тайпалуын көздейді. Дәстүрлі додада айтыс өнерінің болашағына баланған 10 ақын бақ сынады. Қуантарлығы сөз ұстаған әрбір оқушының ұқсап бағуға талпынысы зор. Жыр бәйгесіне орамды ойлармен қатар астарлы әзіл қағытпа қалжыңның да үлгісін көрсетті. Айтыстың екінші кезеңде озық шыққан 4 ақын Құлманбет айтысында сынға түсті. Жас шеріктер бұл додада табан астында тапқырлықтармен қатар сахна мәдениеті аталы сөздермен алда болуға тырысты. Үшеуі жағылайын деп отырма жігіттер бұл жағдайға себеп нендей. Әй, Бек Сұлтанды тұсауға бекісіңдер дарияны бөгеген бөгеттердей. Бұл айтыстар оқушылар шыңдайды, сахнаға шығу, тәлім тәрбие алу, қалай отыру, халықпенен қалай байланыс жасау, соның барлығын осы балдар қиялы ұшталады, талабы өседі. Сондықтан осындай айтыстар жиі ұйымдастырып тұру керек. Айтыс аламанында жас ақындар осы аға буынның алдында сенім үдесінен шығуға талпынды. Сыр елінде оқушылардың айтысы жиі ұйымдастырылғандықтан төселіп қалғандары байқалады. Десе де екі кезең бойынша көрерменнің ыстық ықыласына бөленген нөмір 197 мектептің оқушысы Ерасыл Байментаев бас жүлдені тақымдады. Осындай сыншылардың алдына кел, толғайық тайсалмастан. Дейін қалалық, облыстық, республикалық оқушылар жас ақындар айтысына қатысып, жүлделі орындарды бас бәйгелерін алып жүрдім. Бүгінде міне облыстық оқушылар айтысының бас жүлдесін алға бұйыртып жатыр. Қуаныштымын барлық ақындарға. Сәттілік тілеймін, бұдан кейінде осындай айтыстар жиі-жиі болып тұрғанда. Көрермен қауым сөз додасынан рухани азық алып, жас ақындардың өнеріне тәнті болды. Осылайша мектеп қабырғасында жүріп шыңдалған өнерпаз болашақ жыр аламанының дүлділдеріне, айналарына сенім мол. Аида Мұхтар, Бүгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.